Германияның Гамбург қаласында жасалған шабуылды Ирак пен Левант лаңкестік тобы өз мойнына алды. Естеріңізде болса, 16 қазанда белгісіз біреу Эльбе өзенінің жағалауында кәмелеттік жасқа толмаған екі жеткіншекке пышақпен тап берген еді. Күдікті қашып құтылып, 16 жастағы жасөспірім алған жарақатынан ауруханаға бара жатқан жолда жан тапсырды. Оның 15 жастағы құрбысы суға секіріп үлгерген аман қалған. Полиция қаскүнемді әлі қолға түсірген жоқ. Оны іздестіру жұмысы жалғасуда. Құзырлы орган өкілдері жауапкершілікті өз мойнын алған Ирак пен Левант лаңкестік тобының мәлімдемесінің рас өтірігін күдікті ұсталғаннан кейін ғана анықтауға болады дейді.